Сәлем, достар. Бүгін көп адамда кезігетін мәселе, бұл енді компьютер системасындағы ең көп істетілетін бағдарлама, ол мына Microsoft Office ішіндегі Excel болмаса Word. Осы программалардың уақыты толған кезде сатып алуға тура келеді, болмаса кейбір компьютер орнатуға тура келеді. Оны интернеттен жүктеп, сосын орнатып, оның барлығына уақыт кетеді, сатып алуға тура келеді. Бүгін соның ең оңай басқышы Google Chrome'нан қосымшасын, яғни Office Online деп қосымшаны жүктеп, бір минуттың ішінде істете беруге болады. Қосымша интернет магазин Chrome, сосын Office Online. Ең төбесіндегі біріншісі, компьютер браузерге жүктеп орнатамыз. Қазір менде ол орнап тұр. Оң жақ төбесін орнайды. Орнап болғаннан кейін ашамыз. Ішіне тіркеліп кіруіңіз керек. Тіркеліп кіргеннен кейін Word, сосын Excel. Енді әдеттегі сіз компьютеріңізде істетіп жүрген Word болмаса Excel істету басқышы болмаса ішіндегі функциялардың барлығы бірдей. Мінекей Word. Енді істетіп болғаннан кейін құжатты компьютеріңізге сақтап алуыңызға болады, болмаса принтерден шығарып алуыңызға болады. Енді әдеттегі сіз істетіп жүрген бағдарламамен бірдей. Бұл енді сіздің жаңағы уақыт үнемдеу, болмаса жаңағы сатып алуға тура келсе, осылай істетіп тұруыңызға болады. Бұл енді өте қолайлы. Жақсы достар, каналға жазыламыз. Мен Естен Ербол.